Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы қалада енгізілген карантинге қатысты виртуалды экскурсия жобасын іске қосты. Қазір Санкт-Петербордағы Эрмитаж тап осы әдіспен қызметін ұсынуда. Біздің мамандар идеяны солардан алған. Енді контент музейдің ресми сайты мен әлеуметтік желілердегі парақшаларында күн сайын жаңарып, жарияланып тұрады. Бұл экскурсиялар кезінде музейдің тұрақты экспозициясымен танысуға болады. Сосын ашылып, бірақ ел жұрттың назарына ұсынылып үлгермеген көрмелерді де көрсетеміз. Бұдан бөлек танымал суретшілермен, көрме авторларымен, және суретшілердің мұрагерлерімен өнер тақырыбында түрлі танымдық әңгімелесулер, пікір таластар ұйымдастырылады. Сондай-ақ мұражайда виртуалды кездесулер мен онлайн экскурсиялар өткіземіз. Бұл ретте мұрағатта сақталған түрлі құнды материалдарды көрерменнің назарына ұсыну ойымызда бар. Өнер мұражайы бірнеше виртуалды кездесуді ұйымдастырып та үлгерді. Соның бірі Әбілхан Қастеевтің шығармашылығына арналды. Оны бір ғана Facebook әлеуметтік желісі арқылы 11 мың адам тамашалаған. Музей ұжымы енді қазақстандық және ресейлік танымал суретші Сергей Калмыковтың экспозициясын виртуалды түрде көрсетуді жоспарлап отыр. Карантин енгізіліп, ұжымдық дайындық доғарылғанымен Астана опера театрының әртістері бұл істі қашықтан жалғастыруда. Солардың бірі симфониялық оркестрдің музыканты Әсет Нелдібаев. Үрмелі аспаптың шебері дайындығын үйінде пысықтап жүр. Духовики обычно это мы очень быстро. Біз үрмелі аспапты ойнайтын әртістер 3-4 күн қолымызға аспап алмасақ, бабымызды жоғалтып аламыз. Құдайға шүкір, мына жағдайға қарамастан дайындығымыз жалғасуда. Аспаптарымызды үйге келіп алдық. Енді жұмысқа бармай-ақ дайындығымызды үйде пысықтап жатырмыз. Менің аспабым фагот. Мен фаготшымын. Бұл ретте бізге ермен, жақпен жұмыс істеу, оларды үнемі жаттықтыру маңызды. Рас, музыканттар бабында жүру үшін дайындық бір сәтке де үзілмеуі керек. Ал үйде жаттығуға мүмкіндік бар. Аспап қолда, дайындыққа қажетті шығармалардың ноталары электронды форматта ұсынылған. Жетпей тұрғаны тек қолдап, қолпаштап отыратын көрермен ғана. Алайда Әсет Төлегенұлы халық қауіпсіздік шараларын ұстанып, барынша сақ жүрсе, бұл қиын кезеңде де тезірек артта қалдыратынымызға сенімді. Алматыдағы Олар галереясында суретші Мозес Зибордың «Бұл құпиялы Африка» деп аталатын жеке көрмесі ашылды. Мозес Лагоста дүниеге келіп, Нигерияда ер жеткен, қазір Алматыда тұрады. Еңбектерінің барлығы дерлік отанға деген шексіз махаббатынан сыр шертеді. Мен Лагоста тудым. Бала күнімнен бойыма африкалық мәдениетті сіңіріп өстім. Өз картиналарым арқылы қазақстандықтарға сол бай мәдениетімізді танытқым келеді. Азан-қазан болып жатқан қалалық өмір мен ауылдағы тыныш тіршілік те көп еңбегіме арқау болды. Бұл көріністер менің көз алдымнан кетпейді, сондықтан олармен бөліскім кеп тұрады. Мозес Зибор бұған дейін ондаған топтық және жеке көрмелерге қатысқан. Майлы бояулы кескіндемеден бөлек ол пастельді техникамен жұмыс істегенді ұнатады. Қылқалам шеберінің нон-финита әдісімен салынған еңбектері көрерменді терең ойға жетелейді. Ертегі әлеміне құштар кез келген жан енді Елордадағы Қуыршақ театрының қойылымдарын онлайн тамашалай алады. Өнер ұжымы спектакльдерін YouTube желісінде көрсете бастады. Во-первых, искусство, оно не имеет. Ең бірінші айтарым, өнерде шектеу жоқ. Біздің әртістерді шын мәнінде балаларға өнерге деген сүйіспеншілік, қуыршаққа деген махаббат тоқтата алмайды. Сол себепті театр онлайн түрде жұмыс істеуге көшті. YouTube арнасында ұсынылатын спектакльдердің барлығы тегін әрі қолжетімді. Осындай қиын кезеңге қарамастан балалар қуыршақ өнеріне деген сүйіспеншілігін жоғалтпаса екен дейміз. Бұл ретте балғындарға біздің тарапымыздан қолдау қажет. Қуыршақ театрының көрерменге YouTube желісі арқылы ұсынған алғашқы спектаклі «Маугли» болса, келесі аптада «Қаңбақшал» көрсетіледі. Театр каналы әр аптаның сенбі және жексенбі күндері жаңа қойылымдармен толығып отырады. Бағдарлама соңында алда өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. Ресей ғылым және мәдениет орталығында онлайн режимде балалар кітабының апталығы өтіп жатыр. Есентай Гэллериде 8,5 көрмесі жалғасуда. 7 сәуірде Хастанат галереясында «Исчезающее искусство Каппазури» кітабының көрме таныстырылымы ашылады.